Өткен күн кеше тарих, келер күн ертең сыр, ал бүгінгі күн үлкен сый. Қыз ақылды ескермес, ана үлгісін көрмесе, ол жарылқап ас бермес, әке үлгісін көрмесе. Адам өмірі қамшының сабындай ғана қысқа екен, досы көп, ұрпақ тәрбиелеген ұтады екен. Адам баласы керуен сияқты, тоқтады, көшті де кетті. Өлгендер қайтып келмейді, шыққан жан қайтып енбейді. Қанша қалың жауғанмен, қар көктемде қалмайды, гүл жайнаған қалың да қара күзге қалмайды. Құстың қонар жерін су білер, малдың барар жерін ну білер. Топырақ тау болмайды. Ескі киімнің беті ащы, жетім баланың тілі ащы. Көк шүйгінін киік білер. Бас аман болса, бөрік табылады. Дәулетті ол ошақтың қоры, дәулетсіз ол атаның соры. Ұлдың күні күн емес, атадан мал қалмаса, ата малы пұл емес, баста ақыл болмаса. Қанша байлық жисаң да, бұйырғаннан артық жей алмайсың. Тебегеннің таңын сүзеген айырады. Ат жемейтін ащы шөптің шыққанынан шықпағаны игі. Адам ішпес ащы судың аққанынан ақпағаны игі. Атасының атын шығармаған жігерсіз ұлдың туғанынан тумағаны игі. Сауыттың қасиеті қылышпен ұрғанда, аттың қасиеті жаудан алып шыққанда көрінер. Көп қорқытады, терең батырады. Ол ақылды хош көрмес, ата үлгісін көрмесе, қыз жарытып ас бермес, ана үлгісін көрмесе. Түбі жат бала туғандай болмас, ішер жер, киер де кетер, бірақ көрдім демес. Тәкаппарлықты тәңірі де сүймес. Қара есектің басына жүген таққанмен тұлпар болмас, күнге сары пәй шапан жапқанмен бәйбіше болмас. Анадан өнеге көрмеген қыз жаман, атадан өнеге алмаған ұл жаман. Ата даңқын шығарып, өзінің тегін қуған балаға ешкім жетпейді. Өтірік сөз өрге баспайды. Құрметті достар, каналға тіркеліңіздер. Қазақша контентті қолдап, пікір қалдырыңыздар. Тыңдағандарыңызға рахмет.